қыз болып күйеуге шығасыз, иә, одан өмір бойы спортпен айналысасыз, оқу, білім, тәп тәтті өмір сүресіз. И сізді осылай құттықтаған кезде сіз айтасыз, қалай менімен олай деп. Айналаңыздағы мысалы 10 адам отырса, екеуінде ВИЧ болуы мүмкін, бірақ сіз оны білмейсіз де. Бірде жерлерге барасыздар, бір дүниені тұтынасыздар. Бұл ешқандай симптомсыз өтеді. Бауырларым, бүкіл ауыл өртеп жіберуге дейін бар. Себебі өте жаман ауру, сен жұқпалысың деп өртемекші болды. Айтылы инфекциясын жұқтыру үшін бір қатынас жеткілікті болып табылады. Ой, мынау адам жақсы киінген, жақсы жерде жұмыс істейді. Қалай бұл адамда ВИЧ болуы мүмкін? Жоқ дейді, бірден көз жұмып, жыныстық қатынасқа түсе береді. Сөйтіп, сол науқасымыз, сол өзінің айтылы статусын білмейді кетіп қалды. Себебі осылай денсаулығына нем құрай қарап. Соңғы деректерге сәйкес, АИТВ, яғни ВИЧ-пен 73% жағдайда адамдар жыныстық қарым-қатынас арқылы жұқтырады екен. Адамдардың жыныстық сауатқа, қауіпсіздік құралдарына немқұрайлы қарайтын белгісі емес пе? 20-29 жас аралығында жастар көбіне-көп осы мүше қауіпсіз осындай жыныстық қатынастарға барады. Көп жыныстық серіктесі бұл, жыныстық серіктес көбейген сайын АИТВ инфекциясын жұқтыру қаупі де көбейеді. АИТВ инфекциясын жұқтыру үшін бір қатынас жеткілікті болып табылады. Егер сіз ол серіктесіңіздің АИТВ статусын білмеген жағдайда, міндетті түрде мүшеқап қолданған жөн. Себебі мүшеқап тек қана АИТВ инфекциясынан емес, одан да бөлек қаншама жыныстық жолмен берілетін инфекциялардың алдын алады. Жалғыз түйір құрал осы инфекциялардың алдын алу бұл мүшеқап. АИТВ инфекциясынан басқа жыныстық жолмен берілетін инфекциялар өте көп. АИТВ-дан да қорқынышты аурулар бар. Мысалға, сол бір сифилистің өзі уақытылы дер кезінде, анықталып дер кезінде емделмесе, ол бедеулікке алып келеді деген сияқты. Күйеуге шықпай тұрып тапсырған анализдерімнің бәрі отрицательный болатын. Және мен өз күйеуіме енді қыз болып күйеуге шықтым. То есть я жил долгое время с девушкой, и было такое, что она жила до этого тоже. Ну, с официальным мужем, она ушла от него, он состоял на учете, она не проверялась. Вот в чем проблема, то есть она боялась идти в спеццентр. Если бы она своевременно бы обратилась, это было как-то это сделано так, как-то немножко подло, что ли. Осы орайда меніңше, мысалы, жаңа жыныстық серіктеспен жыныстық қарым-қатынасқа, қорғансыз жыныстық қарым-қатынасқа түспей тұрып, жаңағы анықтама дейміз ғой, ИППП дейді, ЗППП дейді, яғни жыныстық жолмен берілетін аурулардың барлығын анықтайтын. Анықтаманы көрсету, бір-бірінен сұрау, тапсыру, сол мәдениетін енгізу керек сияқты. Егер сіз ол адам жақсы танысаңыз, ашық отырып сөйлескен жөн. Қарым-қатынасымыз осындай жақсы болса, егер алдағы уақытта, алдағы уақытта біз жанұя болғымыз келсе, қазірден бастап бір-бірімізді қорғайық, осылай барып тексерлейік, осындай анықтамамызды алайық деп, көптеген дамыған елдерде неке құрар алдында бұл анықтама міндетті. Бұл АИТВ инфекциясы болсын, басқа да жыныстық жолмен берілетін инфекциялар болсын. Сіз ойлаңызшы, қыз болып күйеуге шығасыз, иә, одан өмір бойы спортпен айналысасыз, оқу, білім, да, тәп-тәтті өмір сүресіз. И сізді осылай құттықтаған кезде сіз айтасыз, қалай менімен олай деп. Я просто сам родом с такого городка маленького, где у нас в начале 2000-х годов была высокая вспышка заражения ВИЧ. Именно заразились наркоманы, то есть это были ученики 8, 9, 11 класса. Мы знали этих людей, и мы тогда вот думали, что это какие же они конченые. Что заразились, теперь таким же конченым стал я, что тоже заразился. 2005 жылдары, 2008 жылдары айтылып жоқтырған адамның мына портреті дейміз ол, инъекциялы сіркі тұтынушысы, жұмысы жоқ, жұмыссыз, сондай бір ер адам, әлеметтік осал тобы осындай болатын. Қазіргі таңда айтылып инфекциясын жоқтырған адамның портреті өзгеше, көбіне көп. 60%-ға жуығы жұмыс жасайды, айтылып инфекциясын жұқтырғандардың жұмысы бар. Әлеуметтік жағдайы жақсы. Айналаңыздағы, мысалы, 10 адам отырса, екеуінде ВИЧ болуы мүмкін, бірақ сіз оны білмейсіз де. Бірде жерлерге барасыздар, бір дүниені тұтынасыздар. Бұл ешқандай симптомсыз өтеді, сыртқа ешқандай келбеті. Себебі сырт пішінен адамның ауру деп айтпайсыз. Айтады ғой, апарық болады,
мындай бледный була. Қазір ондай жоқ. Қазір ол негізгі популяцияға енді. Себебі вот осы жыныстық қатынас арқылы. Ой, мынау адам жақсы киінген, жақсы жерде жұмыс істейді. Қалай бұл адамда ВИЧ болуы мүмкін? Жоқ дейді. Бірден көз жұмып жыныстық қатынасқа түсе береді. Ал негізінде біріншіден ол адам өзі білмеуі мүмкін өзінің статусы жайлы. Ал екінші жағдайда біліп жұқтырса, бұл Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексімен жазаланады. Иә, дұрыс айтасыз. 8 жылға дейін бас бостандығынан айырылуға болады. Медсестра, жаңа аудандық медсестра үйдің үйдегі көршіге айтып кеткен. Кеткен мені іздеп келген, біз тойға кеткенбіз. Бауырларым, бүкіл ауыл өртеп жіберуге дейін барды. Себебі өте жаман ауру, сен жұқпалысың деп өртемекші болды. Бүкіл ауыл жиналған, мені қоршап алған, мен күтіп отырмын қашан спеццентр келеді. И ол кісілер келді и айтты, осылай біз фамилиядан жаңылыстық деп медсестра. Мен ол сізді я жағдайды, сөйтіп өтірік айтты. Иә, өйткені ол медсестраның құқығы болған жоқ, оны көршіме айтуға. До того, еще не начав никаких отношений, то есть мы, я думаю, я лучше сразу скажу, я лучше сразу признаюсь. Конечно, были такие случаи, когда девушка сразу разворачивалась и бежала от меня, как от монстра, как будто я вампир, если я его укушу, то все. Ходишь в депрессию, там хочется куда-то закрыться, уехать. Как вот песня там, Земфиры же есть, «Спит» называется. Там, искать 30-е царство, чтобы закрыться вообще туда, чтобы как вот действительно там остров для таких прокаженных найти и вот просто как не контактировать ни с кем. ВИЧ-ке қатысты без басты мифта айтып өтініші? Бұл айтылы инфекциясын, тұрмыстық жағдайда жоғат делінеді. Бір ыдыспен қолданған кезде әлем бойынша бірде бір тұрмыстық жағдай арқылы берілген жағдай тіркелмеген. Себебі сілекейде айтып инфекциясының вирусы өте аз мөлшерде. Сілекей арқылы айтыпын жұқтыру үшін сізге 20-30 литр сілекей үстіңізге төгілу керек, сол кезде болмаса байынша жоқ. Екінші, айтыпы жұқтырған анасынан дүниеге тек қана науқас нәрестелер келеді деген. Үшінші жәндіктерден немесе көбіне масалардан дейді ғой. Науқасты шаққан маса дені сау адамды шақса жоғады деп. Бұл да миф. Жалған деректерге сенбеулеріңізді сұраймын. Айтыбы мен жиц, ВИЧ, СПИД екеуі екі бөлек ұғым дейді. Айтыбы бұл адамның иммун тапшылық вирус. Бұл вирустың атауы. Бұл вирус соңында жицке алып келеді. Бұл жиц айтып инфекциясының 4-ші ақырғы сатысы болып табылады. Егер де адам дер кезінде емін қабылдамаса, дәрігерлердің айтқан нұсқаулықтарын сақтамаса, 5-ші айтыпы жұқтырған адаммен жанында көбіне-көп жан дос болуға болмайды, ол кісілерден құшақтасуға болмайды, ауа арқылы жұқтырады. Иә, ол кісілерді мүлдем бөлек ұстау керек деген сияқты осындай да көп айтылмен өмір сүретін адамдарға қатысты дискриминациялық, осы стигмалайтын осындай көптеген жайттар бар. Өзімнің басымнан өткен ситуация, осы ұлымды босанған кезде, мен палатам и так бөлік, бірақ сол жерге жаңағы медсестраның кіре алмағаны. Күшікке тамақ береді ғой итке. Тура тамақты астына қойып. Мен тұра алмаймын кроватынан, өйткені маған кесер жасалған. Ал сол стигма дискриминация неден болады? Адамдардың өздері ақпаратты дұрыс білмейтіндігінен болады. Сөйтіп ақпаратты білмегеннен андай мифтердің өзін қоршап алып, сөйтіп өмір сүреді. Сәйкесінше ол басқа адамдарға әсерін тигізеді. Ал негізінде ВИЧ кәдімгідей созылмалы ауру болады ғой. Мысалы, диабет, кәдімгідей сондай сияқты. Тіпті оның қауіп-қатері одан да денсаулыққа келетін әсері де одан да төменірек. Мысалы, диабетпен адам өмір бақи өзін бір денеден шектеп өмір сүрсе, ВИЧ-та ештеңеден адам өзін шектемейді. Егер де науқас дер кезінде анықталып, дер кезінде антиретровирусты терапияны бастап, және емге деген бейімділік болған жағдайда, адам өзінің биологиялық қартаю шағына дейін өмір сүре алады. Біздің орталықта есепте тұратын ең үлкен кісіміз, жас 80-ден асқан мысалға, осы инфекциямен өмір сүреді. Мына препараттар организмдегі вирустың өсуін, өнуін тежеп, және де вирусты анықталмайтын деңгейге дейін жеткізеді. Бұл дегеніміз, бұл науқас өзінің жыныстық серіктесіне де мүше қапсыз, қауіпсіз болып табылады. Және де осы препараттардың арқасында айтыбымен өмір сүретін аналарды өмірге дені сау нәрестелерді алып келуде, ол адамдардың
сізбен біз сияқты адамдардың ешқандай айырмашылығы жоқ. Тек қана қан, донорлық қанға бұл пациенттер жарамайды, ала сатылады. Егер осыдан 2-3 жыл бұрын науқас көп 7-8-5 таблетка қабылдайтын болса, қазір комбинированный дейміз, бір таблетка күніне науқас, күніне бір таблетка бір рет қана қабылдайды. Соның өзі жеткілікті. Терапияны қалды атқаным 14 жыл. Одан кейін тұрмысқа шығып, күйім де осы статуста, өзім де осы статуста бір ұлымыз бар. Отрицательный. Таза, заңды түрде дәлел алдарыңызда. Сау баламын, неге алып келген адаммын. Yeah. В итоге я все равно нашел ту девушку, которая приняла меня. Она тоже проверяется раз в год. Ну, у нее ВИЧ отрицательный. На протяжении сколько лет мы живем? На протяжении 5 лет. Антиретроверсная терапия, және де айтуа тестін өту, толығымен Қазақстан Республикасының азаматтарына, оралмандарға, және де шетел азаматтарына, мына бізде вид на жительство дейміз, осы кісілерге тегін беріледі мемлекет тарапынан. Ең басты маңызды момент бұл сәтте уақытылы дер кезінде анықтау, иә? Тесттен өту. Айтуы мәртебесін білу өте маңызды. Ерте анықтасаңыз, өмір сүру сапасын жақсартуға, ұзартуға себеп береді. Білмейді көбіне көп, себебі айтуы инфекциясының өзіне тән ешқандай клиникалық белгілер жоқ. Адам өзін дені сау адам ретінде санап жүре береді. Жаңа мен айттым, бұл өте баяу вирус. Менің өзім тәжірибемде болды бір жағдай. Бір кісі онкологиялық ауру анықтаған. Үйіндегі туысқандардан сұрастыра келген кезде барлық симптомдары жаңағындай 10%-ден аса өте қатты арып кетті деді. Тамақ жеуден қалды, сосын басылмайтын қызба, мына температурасы түспейді. Қанша скорый келеді, сосын уже соңында больницаға бармайды өзі дейді. Больницаға апарып тексерткен кезде сол онкологиялық ауру, оның үстіне туберкулез де қосылған, оның үстіне плюс біздің айтып инфекциясы анықталған. Оның басы айтывы болып тұр ғой. Басы айтывы болған кезде басқа вирустарды оңай қабылдап алады организм. Иә, себебі адамды мынау вирус адам организмінде иммунитетке жауап беретін SD4 клеткалар тежейді, жейді. SD4 клеткаларының саны азайған сайын адамның иммунитеті әлсірейді. Сондықтан сырттан қандай ауру түседі, сол ауруды бірінші жаңағындай ұстап қалады деген сияқты. Сөйтіп сол науқасымыз сол өзінің айтывы статусын білмейді кетіп қалды. Себебі осылай денсаулығына немқұрай қарап, көбіне қорқат жұрттар, себебі әлде айтуымен өмір сүретін адамдарға қатысты дискриминация көп. Біздің орталыққа келуге қорқат. Спеццентр десе, алыстан қашады. Дәрігерлердің білімсіздігінен жаңағы бала туғызбайтын едіп, стерилизация жасап жатыр. Сондайға шалдыққан кісілер, сол ЭКО жасадық. Кезінде статусына байланысты стерилизация жасаған. ЭКО-дағылар бізді кісілерді қабылдамайды. Себебі аппаратты қайтадан ауыстыру керек болады дейді. Бірақ соған қол жеткізсе жақсы болушы еді. Какие у вас есть страхи? Закончатся поставки терапии. Вот это вот такой существенный страх, потому что в прошлом году наблюдались прям серьезные задержки, потому что вот началась война в Украине, и получается все же поставки шли с Европы, и пока они нашли вот этих как его других поставщиков с Индии. То есть на это время ушло, где-то полгода было вот такое вот. То есть я даже не в спеццентре брал, а вот, допустим, звонил знакомым своим и спрашивал, у кого есть. Да, жоспарлар бар, сол кезде ашық түрмен шығуға тырсам. Әзірге ұлым әлі кішкентай переходный возрастынан өткен жоқ, 11 жасқа енді толды. Мен өзім осы орталықта, спеццентр орталығында кең мүмкіндіктегі консультант болып жұмыс істеймін. Айтылыны қазақ тілінде жеткізу деген инстаграм болды. Бір күні бір жігіт жазып тұр Шымкент қаласынан. Мен жуырда білдім, осындай, мен бірақ таңғалып тұрмын, қазақтың қызы қалай сізде бар деген кезде мен ойладым, қаланың өзінен сіз семья дейді. Мен ойладым, мен қаланың өзінен осындай сұрақ қояды деп ойлаған жоқпын. Онда ауылды жерге мүлдем мен үндемей ақ қояйын. Яғни бізде ақпарат мүлдем жоқ. Бұл статус қазақтың қызының ұлын ғана таңдамайды, қазақтың қызын да таңдайды. Ол жерде мұғалімің де бар, депутатың да бар, бәрі бар ол үшін. Сондықтан бұл статус адам таңдап жүрмейді. Ол тек қана жаңағы сауаттылық, денсаулыққа деген сауаттылық. Сол кезде ғана біз өзімізді сақтай аламыз.